Мына үй сондай жарық, әрі әдемі екен. Солай ма, ханшайымым? Мына үй саған ұнап жатыр ма, Аида? Аузыңды қатты аша бермеші. Атам саған әлі ештеңе уәде берген жоқ. Болды, мына заттарыңды ары қарай өзің апар. Е. Қандай баян? Бақылау жұмыс дейсің ба? Иә, қазір алып кетейін. Қандай мекенжай? Қу түлкі. Құрбымның алдында ғана жігіт болып жүр екенсің ғой. Қараш қызым. Әдемі зат екен. Қымбат тұратын сияқты. Е? Абайлаңыз. Бұл өте құнды зат. Қорқып кеттің ғой? Аралап болсаңыз жүріңіз. Бөлмеңізді көрсете. Алтай, кешіріңіз. Босағаным енді ғана. Көп күтіп қалдыңыз ба? Мынау сізге. Ауыр болдыңыз ғой. Қажеті жоқ еді. Сізге ұнамады ма? Бекер алдым ба? Жоқ, ұнады. Өте әдемі гүлдер. Қуаныштым. Рахмет сізге. Менде қандай шаруаңыз бар еді? Аса маңызды емес. Ауа райы жақсы болып тұрғанда, бәлкім қалдырып қайтармыз. Жарайды. Қайда барамыз? Қалаңыз білсін. Саябақ, дәмхана. Мүмкін саябаққа барармыз. Денсаулыққа пайдалы. Жақсы. Саябаққа барайық. Мен қазір жұмысқа бара жатырмын. Онда түстен кейін сағат 4-те орталықта келсей. Аха. Жақсы, онда көріскенше. Мынау, бөлме емес, қойма ғой. Қазір, мен бұл мәселені шешем. Неге табалдырықта тұрып қалдыңыз? Жоғарылатыңыз, жайғасыңыз. Балаңыз да шаршап қалған болар. Алуа, сіз ештеңе шатастырып тұрған жоқсыз ба? Аида екеумізді басқа бөлмеге жайғастыру керек болған. Ал мынау бөлме бізге сай емес. Өте тар. Неге сай емес? Несі ұнамай қалды? Енді мынау бөлме емес, шкаф сияқты ғой. Қадымғы бөлме? Бұрын мен осы жерде тұрғам. Кейін ас үйге жақын жерге ауыстым. Енді қожайын сізді осы бөлмеге орналастыр деп айтты маған. Олай болуы мүмкін емес. Сабит Ниязұлы туған немересін қызметшілерге арналған бөлмеге жайғастыра ма? Жоқ. Осында тұра тұрыңыз, мен қазір бәрін шешем. Алтай, сізге рахмет. Үйге де жетіп қалдым. Сізге рахмет. Өзіңіз жұмысыңыздан шаршап шыққанда біраз жүргізіп қойдым ғой деймін, ұят болды. Жоқ. Мен қайта жаяу жүргенді ұнатамын. Оның үстіне күні бойы кабинеттен шықпаған адамға өте пайдалы. Маған да дәрігерлер жаяу жүр дейді.
Онда келесіде тағы да осылай саябақта бірге қыдырайық. Қуана келсем. Егер сізге мен қызықсыз болмасам, әрине. Жоқ, жоқ. Барлығы дұрыс. Қайта мен сізбен әңгімелесіп, біраз нәрсені білдім. Рас па? Рахмет, қуаныштым, Назгүл. Сәбит Ниязұлы. Бізге не? Бұдан кіші бөлме табылмады ма? Ия, өзім беріп көргім. Неткен жомарттық? Аида да сізге бөтен емес. Оның әшіріктерге қаншалықты жақын екені әлі дәлелден бөген. Қызың ұлымның қыз екені алдымен анықталсын. Ал құқығы туралы сонан кейін сөйлесеміз. Несіне күтіп отырмыз? Енді осының бәрін тастап, сен мен айналсай. Қазір адвокатым керек, сонымен бірге барасың. Сәлем. Сәлем. Аздап кешіп алым, кешім сұрайым. Мен сені ұмытып кеттім деп ойлап едім. Бірақ сосын Ұлпан сөз есіме түсті. Нұрәлі өте оқыпты, жауапкершілігі мол адам деп айтатын. Енді мұндайды ұмытуы мүмкін емес қой. Баян. Қоңырау шалғаныңа рахмет. Мұна сол дәптер ма? Иә. Осының арқасында Ұлпан бір семестрге Европаға халықаралық студенттер алмасумен кету керек болатын. Барлық факультеттен тек 4 адам өтті. Бірақ сен оны бәрібір де жібермейтін едің, иә? Егер барғысы келген болса, мен де қасына ілесіп барады. Сен оны өте қатты жақсы көрдің, иә? Мен қазір де жақсы көремін. Ұлпан ерекше болды. Өзі сондай сұлу, ақылды, нәзік. Енді міне әйтеуір. Күнде оны еске алып өмір сүріп жүрміз. Нұрәлі, мен бәрін түсінем. Бірақ өткенді еске алу мен өмір сүруге болмайды. Ерте ме кеш пе, саған жаңа өмір бастау керек болады. Баян, жоқ. Онан айтқаныңа қарағанда сен әлі ештеңені түсінбеген сияқтысың. Жібек тұр, тамағыңды іш. Қырсық бәле.
Орнынан тұр да, ерегіспей онда тамағың же. Мен саған ең жақсы тағамдарды алып келдім. Әшер ба, тұр. Ой құрып кеткір. Ой құрып кеткір, тек менің аусымды өле көрме. Кім бар мұнда? Әрмен шағында, кім бар? Бала апаным. Тегет бит. Сәл шыдасақ болды. Ханшайымды күндей, әдемі бөлмеміз болады. Балаға ұйықтар алдында жыл ұстап келдім. Рахмет. Ескерте кетейін, Айдос үйдің жанында бөтен біреудің жүргенін айтты. Баланы қараусыз қалдырмаңыз. Жақсы. Тірілді айтыр. Сөйлей аласыз ба? Аяқ қолыңыз сезесіз ба? Солай сияқты. Мен қайдамын. Қайда, қайда? Түрмеде. Оған не болды? Әзірге айтарым қан қысымы түсіп кеткен. Әзіргесіңіз? Сіз дәрігер емессіз бе? Мен дәрігермін, көріп келемес. Бұл жер не саған, аурухана ғой дейсің бе? Сараптама жасап, томография жасап, бірден айта қоятын. Әшірова, бір жеріңіз ауыра ма? Жоқ. Еш жерім ауырып тұрған жоқ. Жай қалғып ұйықтап кетіппін. Керемет түс көрдім. Үйде, терезенің алдында қарап тұрмын. Аулада Ұлпанмен Есен ойнап жүр. Нұрәлі немеремді аспанға лақтырып, қағып алып жатыр. Арман деген бір жаққа кетіп бара жатыр екен. Сонда керемет. Әшірова, егер бір жеріңіз ауырса, дереу маған айтыңыз жақсы ма? Дұрыстап қараңдар. Басымызға бәле болып жүрмесін. Естідің бе? Басымызға бәле болып жүрме. Мұнда жатып өлуші болма. Қорықпа, енді өлмейм. Менің өлімім ештеңені шешпейді. Түсіндім. Сол үшін енді өмір сүрем. Міне, енді өзіңе келдім. Нұрәлі, тоқташ. Бағана қылығым үшін тағы да кешім сұрайым. Баян, мен де кешір. Мен қызбалыққа салынып саған дауыс көтеріп қойдым. Сен маған онсыз да талай нәрсе жасадың. Рахмет саған. Келесі жолы көмегім керек болса, кез келген уақытта хабарлассам болады. Қолымнан келгенше көмектесуге дайынмын. Ұлпанның осындай құрбысы барын әресам. Оның әрдайым күлімдеп, бақытты болып жүруінің себебін енді түсінген сияқты.
Жібек, сізді танымай қалдым ғой. Соңғы кездесуімізден кейін қатты өзгеріп кеттіңіз. Сәлеметсіз бе? Отырыңыз, Әмір. Рахмет. Өзіңізді көргіңіз деп айта жаздадым ғой. Әзілдей бастапсыз ғой. Жақсылықтың белгісі көзіңізде от пайда болды. Ол аштықтың оты шығар. Осында келгелі бірінші рет қарным ашты. Міне, ботқанда тауысқалы отырмын. Оны қоя тұрыңызшы. Үйдің тағамдарын алып келдім. Ішінде тәттілер де бар. Қазір тексеріске алып қалды, бірақ сізге қолыңызға тигенін қадағалаймын өзім. Рахмет. Үйдегілер қалай? Сәбит Ниязұлы да, ұлыңыз да сізді қатты уайымдап отыр. Егер де қалағаныңыз болса, маған айтыңыз, оларға бірден жеткіземін. Рахмет. Менің бар қалауым бостандыққа шығу. Біз соған жұмыс істеп жатырмыз. Апелляциялық шағым беріп қойдық. Қуануға ертерек әрине, бірақ үмітіміз бар. Садықова өзінің жауаптарын өзгертуі мүмкін. Назима ма? Оны қалай істетпексіздер? Оған қандай да бір себеп болу керек. Жібек, сенің тамақтарың. Яйы. Қайырлы күн. Сәлем, Адина. Гүлдерің қандай керемет. Науқастарың жоқ, жоқ, жоқ. Бұл гүл сізге. Маған ба? Я, сізге. Төменде тіркеу бөлімінде курьер сізді сұрап жатыр екен. Ала салдым. Қандай әдемі. Ішінде хаты да бар сияқты. Өткенде емхананың алдында бір жігіт сізді күтіп жүрген еді. Сол кісіден бе екен? Иә, Алтайдан екен. Бүгінгі күніме сәттілік тілеп. О, не деген романтика. Қане, мен алып қояйын. Есі де қандай керемет. Алдыңызға қойыңызшы, көңіліңізді көтеріп тұрсын. Өзі бойдақ екен. Өкінішке қарай, Алтайдың әйелі ертеректе қайтыс болған. Оның үстіне жақында жалғыз қызынан айырылып қалды. Ой-ой, обал болған екен. Бірақ өзі өте мықты жігіт екен. Басқа біреу болғанда араққа салынып, немесе өз-өзіне қол жұмсар еді. Сонда жинақы, жүзі де жарқын, мінезі де түсі. Жақсы адам екен, түрінен де көрініп тұр ғой. Соның бәрін қашан байқап қойғансың? Адамның жүзінен ақ бәрін байқауға болады. Иә, Алтайды мен ерекше жан деп айтар едім. Тағдырдың сонша соққысына шыдап, адами қасиетін сақтап қалу. Ол ерлік. Мен болсам, шыдай алмас едім. Иә. Yeah. Ал, келдім. Не керек саған? Отыр. Әңгіме бар. Айта бер. Таныдың ба? Менің көлігім не болды? Е? Сенің соғылған көлігің? Болса қайтейін. Сен бұл көлікпен адам қаққансың. Мен оны дәлелдеп бере аламын. Түсінбедім. Сенден менен бірдеңе дәметіп отырсың ба? Әңгіменің ашығын айтайын. Сен маған 10 мың доллар ақша бересің. Болмаса, мына суреттер полицияның қолына түседі.
келістік. Сұм ба? Әңгіме жоқ. Істің адам екенің бірден көрініп тұр. Кешке 11-де онда стадионның артында саябақта. Дәрек, келем. Сол кезде хабарласып қай жерде екеніңді сұрап аламын өзіңді. Егерде ДНК сараптамасы анықталмаса, яғни қорытындысы теріс көрсетсе, сіз оларды үйден шығарып жібересіз бе? Мен Назиманың өтірік айтпайтынына сенем. Бұл сараптаманың нәтижесі маған басқа мәселе үшін керек. Түсінікті. Сәбит Ниязұлы. Назима, кел. ДНК-ның нәтижесі шықты. Енді маған сенесіздер ме? Әзірге білмеймін. Конверттің ішінде. Сені сол бірге ашайық деп шақырып отырмын. Мен адвокаттың көзінше. Бәрі заң жүзінде дұрыс. Әмір, мұнда бір сандарынан қалай түсінем. Қанеке, беріңіз. Бұл мәліметтерді анықтайтын локустар қорытындысы төменгі жағында болу керек. Әке болу ықтималдылығы 99.9%. Сонда әкесі екені толық анықталып тұр ғой. Дәл солай. Аида Садықова Арман Әшіріптің қызы болып табылады. Айттым ғой. Айттым ғой сіздерге. Аида Әшірова. Ой, Назима қайда кетті? Басқа бөлмеге көшуге? Тоқта. Бір мәселе бар, басын ашып алайық. Кешіріңіз, бұл бірінші қызға берейік. Ал отырыңыз. Маған ерекше көңіл бөліп, әбден еркелеттіңіз ғой. О, не дегеніңіз? Әйелдің көңілін табуды ұмытқалы қашан. Әйелімнен басқа ешкімге гүл сыйлап көрмеппін. Түсінген боларсыз. Иә. Қысылмаңыз. Бәрі дұрыс. Ал қазіргі еркектер мүлдем басқаша. Бәлкім жастар солай шығар. Өзіміз жас кезімізде тарпа бас салушы едік қой. Бірақ әйелім маған көп нәрсені үйретті. Әскіл, кешіріңізші, мен тағы да әйелім туралы айтып кеттім. Жоқ, бәрі дұрыс. Марқұма әйеліңіз туралы айтқанда тұрған ештеңе жоқ. Солай ма? Тек дұрыс түсінсеңіз болды. Жаман ойлап қалмаңызшы. Сіз білесіз бе, менің әйеліме қатты ұқсайсыз. Сосын тағы да айтайын дегенім, мен бақытты болуға лайықты емес шығармын деп ойлаймын кейде. Неге олай ойлайсыз? Одан бері қанша жыл уақыт өтті ғой. Өмір жалғасып жатыр. Менің ойымша, сіз бақытты болуға әбден лайықты жансыз.
Назгүл. Сізді кездестірген тағдырыма ризам. Рас айтам. Енді тек Есентайымды қайтар болсам, жеңімді. Болды. Одан асқан бақыт мен үшін жоқ. Ол жағынан уайымдамаңыз. Мен сізге көмектесем. Айтпақшы. Алтай, мүмкін біз сіз демей сенге көшерміз? Келсек. Онда сен алып отсаң шығырсақ. Шай қойш, ыстықтай бір. Шынымен де сен жеңілдірек екен, е? Бұл үйде тек бойында әшіріптердің қаны бар. Бізге тікелей байланысты адамдар ғана тұралы. Қызыңды осында қалдырам. Барлық жағдайын жасаймын. Бірақ сен бөтенсің. Сонда мен не істеймін? Сен енді ауылға қайта беруіңе болады. Қызымсыз ешқайда да бармам. Онда өзіңмен бірге ала кет. Бірақ бұл әрекетіңмен қыздың бүкіл өмірін құртасың. Осы жолы алып кетсең, ол бәрінен қағылар. Түк төбемейін. Бала әлі кішкентай. Дегенмен, Есен нағашы атасының бар екенін біліп, сезіп өсу керек. Иә. Мен де соң қалайым. Бірақ өзіме алынмаймын. Бұл енді уақытша мәселе ғой. Назгүл. Жиенімді, Есентайымды айтамын. Бір қолым алып, құшырланып тұрып, ескегім келеді. Қатсаң кеттім. Жиен шынымен де ыстық болады екен. Ал саған Есенді көруге не кедергі болып тұр? Сен Сәбит Ашырыпты білмейсің ғой. Ол үйіне баруға рұқсат бермейтін шығар. Меніңше Есенді көруге оның рұқсатының керегі жоқ сияқты. Енді үйіне баса көктеп кірмейтін шығарым. Алтай, тек оларға сенің де олар сияқты Есенде қақым бар екенін түсіндіру керек. Айтуға оңай. Сәбит, ол Есеннің атасы. Ол кісі өте беделді, ақшалы. Бай адам. Алтай, сен мынаны түсініп алшы. Ең бірінші кезекте сен Есеннің нағашы атасысың. Толыққанды құқың бар. Егер олар Есенді саған көрсетуден бас тартса, полицияға барып шағымдануға болады. Сен шынымен батыл екенсің. Мен тек жасалған қателіктерді түзетуге болады деп ойлаймын. Ал сен өз бақытың үшін күресуің керек. Ақшаңмен бірге қат, қақпашы шал. Соңғы рет айтам, баланың өмірін құртпай қалдырып кет. Ақылың өзіне. Мен бәрібір қызын тастап кетпейм. Осыңе әлі өкінесің. Сұмпайы.
Әшірбәкір. Келдің әу әйтеуір. Уайымдадық. Алар болса ештең айтпайды. Өзінің өңі кіріп қалыпты. Сәбит атаның жаман адам екенін білгем. Бірақ оншалықты деп ойламаппын. Кәрі қақпас. Өмір ол шалдың әлі ақ аяғын аспаннан келтіретін болады. Сұлуым, алысқа жиналдың ба? Жолама маған. Әйтпесе қазір полиция шақырам. Кәне айтып бар. Сүйегінді қалдық бірдегі осында еттелікке. Сендерге не керек? Ақша ма? Ақша керек емес бізге. Кеште болса немерем мені көрі көрек деп шештім. О, міне, енді жөнге келдің. Әйтпесе түр өлік болып жатып алып едің мұнда. Болды енді, қайғырма. Немерем үшін тұрсам. Онсызда тулмай жатып, анасынан айырылды. Сол да жетер. Мен де қызымды ойлаймын. Қызымды ойлап, өмір сүріп келем. Бастан не өтпеді десейші. Бәрі өтті ғой. Демек менің де қолымнан келеді. Есенге менен артық ешкім қамқор бола алмайды. Сол үшін тұрсам. Оңай емес. Күйеуіңді өлтірмегеніңде қазір бостандықта жүруші едім. Өкінетін шығарсың. Жоқ, өкінбейм. Келгеніңізге рахмет. Басқа айтатын адамым жоқ. Енді не істейсің? Соны айт. Айданы қайдан табасың? Ол Сәбиттің үйінде. Оны соның адамдары ұрлап алып кетті. Бағанда. Енді оларды қалай атасаң да түк шықпайды. Одан да енді не істейсің? Сон ойла. Баратын жерге барам. Бәрібір қызымды қайтарып алам. Ал өзін түрмеге жапқызам. Қой, Назима, қыз балыққа салынба. Айда қазір. Сәбеттің үйінде. Анандай атасымен оған түк болмайды. Өзің солай демедің ғой? Айтқанмын. Әлде Айданың арқасында жағдайыңды түзеп алайын деп едің. Сен Сәбетке ешкім емессің. Сәбет сенің жағдайыңды жасамайды. Сен соны түсін. Бірақ Айданы ұрлап алып кетуге ешқандай құқы жоқ қой. Барлық аналардың жанында балалар болу керек қой. Барлық балаларды. Сабыр, сабыр. Сабыр. Болды, болды, болды. Енді. Енді мен не істейм? Енді мен не істеймін? Сабыр, сабыр, сабыр.
Айдан, қайдан? Сабыр, сабыр. Қалай, қайтар бала, бабай. Әй, бәрі келіскенде болады, я. Ал осыған не керек? Не боп жатыр өз? Қонақ бөлмені қарасам, Аида мен Венера отыр. Шешесі де жоқ қасында, ол қайдан келді? Аида енді осында тұрады. Әзіршені тәрбиеші тапқанша сен қарай тұр. Қалай? Мен қалай қарай тұрам? Назима ше, анасы қайда кетті? Менің үйімде енді оның аты аталмайтын болсын. Түсінікті ме? Қалай түсінбейсің? Бірақ ана жақта қыз шешесін сағынып жылап жатыр. Жыласа жұбат. Ол арманның қызы менің немерем. Анасы жоқ. Болған да емес. Түсінікті ма? Бар. Болдым. Қане көріп жүрейік. Түсінікті. Соққыға жыққан. Денеңіздегі ұрылған жерлерді суретке түсіресіз бе? Мен де қызымды айтарым келеді. Қызыңызды Сәбит Әшіровтың адамдары ұрлағанына сенімсіз бе? Қызымды алу үшін ол бұзақларға ақша төлеген. Қазір қызыңыздың қай жерде екенін білесіз бе? Сәбит Әшіровте екеніне сенімдім. Одан басқа қай жерде болуы мүмкін? Ол менен қызымды алғысы келді. Қызды таста да өзің кете бер деп айтты. Жәрәт, жәрәт болды. Қалғанын өзіміз анықтаймыз. Бара беріңіз. Кете беріңіз. Қазға салмаймыз. Ой, ну вот. Аландан. Тауы. Алған. Ой, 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 ой. Қане, салмаймыз, шығалмаймыз. Бұл ұзға да мен қарауым керек па? Біз олай келіскен жоқпыз. Кім айтты сен қарайды деп? Келеді өзін күтіңіз. Тіпті жақсы. Ендіше мен Есентайға бара берейін. Бар, бара бер. Қайтеді өз? Өзі оны. Ал сенің анаң ақымақ. Шайқасатын адамды тапқан екен. Сәбит Әшіровтың өзі мен айқаспақшы. Түсінбедім. Бұл қайдан жүр? Назима келген ба не? Жоқ, Назима келген жоқ. Қызды бір бұзақлар алып келді. Енді осында тұрады бұл. Алу апай, түк түсінсен бермасын. Түсінбейді, несі бар? Қызды анасынан ұрлап алып келді. Ал Назиманың аты бұл үйде аталмауы керек. Қожайын солай деді. Немене атам алжын деген ба? Қайда өз? Қайда болушы еді, кабинетінде. Қарның ашты ма? Тамақ берейін ба? Келі. Келі. Телефон қайда? Телефон қайда? Қайда телефон? Таптың ба телефонды? Иә, таптым. Қалым риза болатын болды. Жұмыс тазасы кеттік қой.